Алгебра және геометрия пәндері бойынша оқу-әдістемелік кешендер оқулық пен мұғалімге арналған нұсқаулықтан тұрады. Бұл кешендерді Назарбаев зияткерлік мектептері мұғалімдерінен құралған авторлық ұжым әзірледі. Оқулықтың құрылымы жалпы мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартына және 7-ші сынып оқушыларының жас ерекшелігіне сәйкес келеді. Оқулықтың әр тарауы кіріспе беттен басталады. Бұл тарауда оқушының оқу барысында алатын білімі мен дағдыларына шолу жасалды. Сонымен қатар, оқушылардың ой қорыту белсенділігін арттыруға арналған сұрақтар және тарихи анықтамалар беріледі. Бір сабаққа арналған оқулықтың әр қосар бетінде сабақ тақырыбын игеруге бағыттайтын және оқушыларға түсінікті тілде жазылған сабақтың оқыту мақсаттары көрсетілген. Оқушылардың академиялық тілін дамытуға бағытталған тақырып бойынша тірек сөздер келтірілген. Оқулық беттерінде есте сақта айдармен берілген мәлімет қандай да бір негізгі және маңызды сәтке назар аудартуға мүмкіндік береді. Алгебралық түрлендірулер оқушының өзі толтыруы керек бос орындармен ұсынылуы мүмкін. Бұл тәсіл алгебралық түрлендірулердің реттілігін түсінуге ықпал етеді. Теоремалардың дәлелдемелері дайын түрде берілмейді. Дәлелдемелердегі бос орындарды оқушы өзі толтыратындай етіп жасалған. Осылайша оқушылардың сыни ойлау дағдылары қалыптасады, дәлелдеме жүргізу дағдысы дамиды. Мәтін барысында оқулық авторлары кейде оқушыларға сұрақтар қояды немесе кішігірім тапсырмалар ұсынады. Бұл сұрақтар мен тапсырмалар оқушылар өздерін бірден тексеріп, тақырыпты қалай түсінгендерін, негізгі ережелерді, формулалар мен теоремаларды есте сақтау үшін берілген. Оқулық беттерінде оқушылардың қызығушылығын тудыруы мүмкін тапсырмаларды таба аласыз. Олар кроссвордтар, ребустар, жұмбақтар түрінде ұсынылған. Сонымен қатар, оқушылардың есептеу мәдениеті мен сыни ойлауын дамытуға ықпал ететін ауызша жаттығулар кездеседі. Оқулық беттерінде зерттеу сипатындағы тапсырмаларды немесе нақты өмірге қатысты тапсырмаларды таба аласыз. Геометрия оқулығында практикалық жұмыстар көп мөлшерде ұсынылған. Бұл өз кезегінде оқушылардың математикалық сауаттылығын дамытуға ықпал етеді. Математикаға қызығушылығы бар оқушылар үшін авторлар оқулықтардың беттеріне қиындық деңгейі жоғары есептер енгізді. Мұндай тапсырмалар жұлдызшамен белгіленген. Оқулықтардың беттері суреттерге, сызбаларға, сұлбаларға бай. Мұның бәрі оқулықты оқушы үшін қызықты етеді, оның танымдық қызығушылығын оятады. Әр тараудың соңында «Мен не білдім» рубрикасы бар. Мұнда оқушылар барлық негізгі ережелерді, анықтамаларды, теоремаларды қайталай алады. Маңызды ақпаратты қайталайды және есте сақтай алады. «Мен не білемін» өзін-өзі бағалау беті. Бұл бет оқушыларға өткен бөлімді игеру дәрежесін өз бетінше бағалауға, оқушының біліміндегі олқылықтарды анықтауға мүмкіндік береді. Әр тараудың соңында тараудың тақырыбы бойынша қосымша тапсырмалар беріледі. Бұл тапсырмаларды алған дағдыларын дамыту үшін қосымша ресурс ретінде, сыныптан тыс жұмыстар кезінде, үй тапсырмасы ретінде көптеген есептерді шеше алатын оқушылар үшін пайдалануға болады. Әр оқулықтың соңында глоссарий ұсынылған. Оқу-әдістемелік кешенге мұғалімге арналған нұсқаулықта кіреді. Әдістемелік нұсқаулық теориялық және проблемалық материалға қатысты егжей-тегжейлі түсініктемелер түрінде ұсынылған. Нұсқаулықтың негізгі мақсаты 7-ші сыныпта алгебра және геометрия пәндерін оқытуда мұғалімге әдістемелік көмек көрсету. Мұғалімге арналған нұсқаулықта әр сабақ оқу мақсаттары мен қажетті жабдықтар тізімін, негізгі идеяларды және оқулықпен жұмыс істеу жоспарын қамтиды. Сондай-ақ, сабақтарды ұйымдастыру бойынша әдістемелік ұсыныстар, оқытудың нақты түрлері мен әдістерінің рөлі мен орны, типтік есептерді шешуге қатысты нұсқаулықтар және қиын есептердің толық шешімдері келтірілген.